Бүгін халықаралық шала туған сәбилерді қорғау күні. Статистикаға сүйенсек, жыл сайын әлемде 15 миллионға жуық шақалақ мерзімінен бұрын дүние есігін ашады. Ал елімізде олардың саны шамамен 20 мыңнан көп. Қазір медицинаның мүмкіндігі зор. Соңғы жылдары дәрігерлер салмаға небәрі 500 граммдық бөбектерді қатарға қосып келеді. Дәрігерлер айгерімді 30 апталығында босандырып алған жасана тұла бойы тұңғышын 7 айлығында дүниеге келген. Бір келі 800 грамм болып туған шақалақтың жағдайы жақсы. Күн санап салмақ қосып келеді. Есімін Анель деп қойған сәби арнай аппараттың көмегімен тыныс алып, ана сүтін түтікшемен ішеді. Внезапно все было неожиданно. Тұңғышым болғандықтан қорыққаным рас. Бірақ дәрігерлер кеңес берді. 500 граммдық балалардың дүниеге келіп жатқанын естігенде өзімді өзім қолға алдым. Баламды аман-есен бауырыма бастым. Бірақ салмақ қосқаннан кейін үйге жібереміз деп қуантып қойды. Бас қаладағы нөмірі 2-ші перинаталдық орталықта жылына 7 мыңға жуық сәби дүние есігін ашады. Соның шамамен 7% мерзімінен бұрын өмірге келеді. Ақ халаттылар шала туған шақалақтардың денсаулығы түзелмейінше ем-дом жасайды. Сондықтан болар мұндай сәбилердің әр қайсын жатқа біледі. Бүгінгі мерекеге орай аяғына нық тұрған сәбилерді құттықтауды ұмыт қалдырмады. Қазір бізде жағдай өте жақсы, ана мен балаға көптеген жақсылықтар жасалынып жатыр. Перинаталдықтар, орталықтар жақсы қамтамасыз етілген. Көрдіңіздер жаңа енді 500 граммнан, 700 граммнан жаңағындай балалар өсіп, аман есен, ата-аналарын қуантып жатыр. Енді соңғы жылдары бұл қолға алынып жатыр, бірақ ол өте ауыр еңбек. Мамандардың айтуынша, кейінгі кезде ай күніне жетпей босанып қалатын аналар саны көбейген. Жылына шамамен 300 мың әйел дүниеге бала келсе, туыттың шамамен 20 мыңнан астамы мерзімінен бұрын болып жатады. Осыдан 10 жыл бұрын шала туған шақалақтардың өмірін сақтап қалуға медицина қауқарсыз еді. Саланың дамуы нәтижесінде шала туылғандардың 90% сау саламат жетіліп қатарға қосылып жүр. Әсел Тұмашқызы, Бауыржан Қадыржанов, хабар 24, Астанадан.